қазақстанда алғашқы әскери театр ашылды ол ұлттық ұлан НБ ансамбілінің жанынан құрылды ұжым ел егемендігінің жылдығына және қазақстан полициясы күніне орай жеңіс жалауы деп аталған бірінші спектаклін ұсынды тұсаукесер қалібек қуанышбаев атындағы қазақ музыкалық драма театрында өтті қойылым сюжетіне ұлы отан соғысының ардагері рейкстагқа бірінші болып жеңіс туын тіккен рақымжан қошқарбаевтың қаһармандығы арқау болған айтып өтсек осы Нұрсултан қаласының тұсында орналасқан қосшы кентінде ол кісі балалар үйінде тәрбиеленген екен төрт жасында анасынан жетім қалған әкесі қалық жауы болып сотталып кеткен сол балалар үйінде тәрбиеленіп одан жоғарғы білімге түсіп сонын сұрапыл соғысқа дәлмедәл келіп соғыста біздің жеңімшісіміздің жалауын рикстагқа апарып ту тіккен кісі қазір бәрінен сұрасып жатсақ рахымжан қошқарбаев кім рахымжан қошқарбаев рикстагқа ту тіккен дейді сонымен ғана тоқталып жатамыз а ол кісінің жаңағы осындай туралы соны келе жатқан келатқан өск, өскелең ұрпаққа тәлім тәрбие ретінде ұлықтау ретінде және біздің осы ұлттық ұлан сарбаздарының қазақстанның жастарының рухын көтеру үшін спектакльде жас Рахым Жанның соғыс алдындағы өмірі де көрініс тапты онда оның армандары алғашқы махаббаты қуат пен жастықтың жалыны жарқын көрсетілген сондай ақ қойлымда басты кейіпкердің отанға деген махаббатын ерлік арқылы қалай білдіргенін көруге болады әскери драма жанрында жазылған спектакльдің авторы қанат жүнісов қойшы режиссер міндетін дәурен серғазин атқарды айта кетейік ұжым құрамына ерлер хоры би солистер және вокалистер фольклорлық топ пен эстрадалық оркестр енген елордадағы ресей ғылым және мәдениет орталығы алдағы айларда көптеген қызықты іс шаралар ұйымдастырмақ қараша айының соңына дейін бас шаһарда достоевский эпизоды көрмесі ашық тұрады ұйымдастырушылардың айтуынша экспозиция оқушылар мен мұғалімдерге жазушының өмір жолымен жақынырақ танысуға мүмкіндік береді тамыз айында орталықтың арнайы бағдарламасы бойынша 32 оқушы семей қаласына аттанады олар абай құнанбаев атындағы әдеби мемориалды музейіне федор достоевский атындағы музейге және невзоровтар отбасының атындағы бейнелеу өнер музейіне барады қыркүйек айында орталық қызметкерлері мәскеу шайқасына орайластырылған іс шаралар легін ұйымдастырмақ мы планируем к этому времени біз ол кезге қарай бауыржан момышұлының москва үшін шайқас кітабын қайта басып шығарамыз деп жоспарлап отырмыз ол кітапты мектеп бағдарламасында оқылатын білеміз сол кітаптарды біз мектептерге үлестіргіміз келет. оны оқушылар және студенттер оқи арнайы бағдарлама ұйымдастыруымыз да мүмкін ол қазақстандық оқушылардың бауыржан момышұлының москва үшін шайқас шығармасын оқитын күн болады күзде ортада ұлы отан соғысының ең айтулы оқиғасына арналған көрме ашылады экспозицияға материалдар мәскеу мемлекеттік қорғаныс музейінен әкелінеді орталық қызметкерлері ресей әскери тарихи қауымдастығы соғысқа қатысқан қазақстандықтар туралы құпиясыздандырылған мұрағат құжаттарын да береді деп үміттенетіндерін айтты алматы мемлекеттік қуыршақ театрында ертөстік қазақ халық ертегісінің тұсаукесері өтті Қойлымның негізгі жанры поэтикалық драма алайда онда фэнтези және шытырман оқиғалар элементтерінде де байқауға болады ертегінің сценографиясы ерекше көзгі түсет, спектакльдегі декорациялар мен қуыршақтар сақ мәдениетіне сай аңдар стилінде жасалған ғұндар болсын сақтар болсын олар аңдық стилге жатады көбінесе аңдық стиль болғандықтан да біздің декорациямыздың ою өрнектері де сол аңдық стилге, стилге сәйкес келеді енді бұл жердеген ең үлкен ерекшелік бұл поэтикалық драма болғандықтан біз қазір ұмытылып бара жатқан жыраулар яғни бұл ертегі бізге осы жыраулардың арқасында жетті десек болады себебі бір жырау жырау айтып осы ертегіні ауыз екі таратып отырған яғни оны келесі ұрпақ тыңдап өзінің балаларына айтып осылай осылай бір осы күнге жеткен еді сондықтан да осы ең бір ерекшеліктерінің бірі жырауларды алдыға қойып олар жүргізуші ретінде ертегіні айтушы ретінде және де бүткіл оқиға сол жыраулардың бастағаннан кейін ары қарай өрби батыл ертөстіктің хикаялары қазақ фольклорында ерекше орынға ие ол адалдыққа достыққа жауапкершілікке әділдікке және отансүйгіштікке баулиды ертегі театрдың тұрақты репертуарына енеттеп жоспарланған бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс шаралардың афишасын осынамыз. 31-ші шілде күні лябоэма театрында в гостях у кролика роджера спектаклі өтеді бірінші тамыз күні қарағанды академиялық музыкалық комедия театрының труппасы дачный романс қойылымын ұсынады бірінші тамыз күні бункер арт баспанасында я не люблю алматы спектаклі өтеді